Фариза, Фаризажан, Фариза қыз. Өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Шыдай-шыдай ақыр жалығармыз, бірімізден біріміз арылармыз. Біздерді де іздейтін жан болса егер, шаң басқан архивтерден табылармыз. Сен мені білесің бе? Білесің бе, жаралмаған жан әкем күресуге? Жылай жүріп өтірік күлесің де, жүресің де қоясың, жүресің де. Бір итеріп кеудемнен бір шалып, тастағысы келеді күресінге. Фаризажан, сен соны білесің бе? Жанарымды тұманмен тұмшаладым, серіппесі үзіліп тұр садағым. Жігітінен қазақтың дос таба алмай, қыз да болсаң, мен саған мұң шағамын. Ауырлар деп ойлап пе мұнша халым? Ақын болып несіне жаратылдым, арасында қап қоймай қара түннің. Қасиетін сезем деп ана тілдің, қауырсыны қалмады қанатымның. Қу тірлікке құл болып аяқ басып, құлашымды жая алмай баратырмын. Момын едім, жақсы едім, ұяң едім, аттап өттім олардың қия белін. Енді міне қауқарсыз құрашуды жия бергім келеді, жия бергім. Маңдайымнан сипаған бір жан болса, енді қалған өмірімді қияр едім. Білмеймін. Білмеймін, бұзықпын ба, жындымын ба, кеп тұрады тілегім мұңды мұңға. Енді қалған өмірдің құрдымында өлтірсе де көнбеймін жырды құмға. Нөл болады деп айтамын, жалтармаймын, көбейтсең де қаншама мыңды мыңға. Айналаға қарайық анық барлап, түн кеткен соң күн шығып жарық болмақ. Не туралы жазсақ та Фариза ақын, бағыштайық бәрін де халыққа арнап. Фариза, Фариза ақын, Фариза қыз. Бірімізден біріміз арылармыз. Том-том болып дүкенде тұрмасақ та, подвалдағы архивтен табылармыз. Фаризажан, Фариза қыз, өмірде ақындардың бір жалғыз. Біріміз бірімізден арылармыз. Ақыры шыдай шыдай жалығармыз, жалығармыз. Біздерді жоқтайтын жан болса егер, шаң басқан архивтерден табылармыз. Фаризажан, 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 Фариза қыз.